Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Алдымен аңдатпа. Елімізде пәтер тонау директер азаймай тұрал. Бақылау камералары қаншалықты кәдеге жарап жатыр. Елордада коммуналды қызмет ақысы қымбаттат ал. Монополистер мұны немен байланыстырып отыр. Коронавирус қатері ұлғайған сайын әлемде қытайлықтардан бойын аулақ ұстаушылар саны артып барады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жеделхатын жолдады. Президент Ван провинциясындағы қар көшкіні салдарынан көптеген адамның қаза болғаны және зардап шеккен туралы суыт хабарды терең күйзеліспен қабылдағанын жеткізді. Осындай ауыр сәтте қайғы қасіретіңізге ортақтасып, барша қазақстандықтар мен жеке өз атымнан сізге сондай-ақ бауырлас түрік халқына қайғыра көңіл айтамын. Алла Тағаладан табиғи апат кезінде қаза тапқандардың жандары жәннатта болуын, жараланғандардың тез арада сауығып кетуін тілеймін делінген жеделхатта. Өткен түн Түркияға оңай соқпаған анық. Елдің шығыс бөлігіндегі Ван провинциясында екі бірдей қар көшкіні жүріп, 38 адам қайтыс болды. Меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттың айтуынша, Ванның Бақчысарай ауданында болған бірінші қар көшкінінде 5 кісі қаза тапқан. Тағы 8 адам жарақат алып, екеуі қар астында қалып қойған. Оқиға орнына дер кезінде жеткен жергілікті құтқару топтары мен өзге де азаматтар оларды алып шығуға кіріскен шақта көшкін қайта жүріп, 100-ге жуық адам қар астында қалып, 33-і қайтыс болды. Қатарынан екі рет қар көшкіні жүріп, бірнеше азаматымыздан айырылып қалдық. 11 жандармия, 1 әскер, 7 қауіпсіздік сақшысы, 1 инженер, 3 өрт сөндіруші, 2 мемлекеттік жолдарға жауапты қызметкер мен тағы 2 кісі қаза тапты. 2 адам қар астында қалды деп болжап отырмыз. 63 азаматты құтқардық. Биыл күзде елімізде алғаш рет әлеуметтік кәсіпкерлердің республикалық форумы өтеді. Осы саланың дамуына сүбелі үлес қосып жүрген іскерлер мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевпен кездесіп, әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыту мәселесін талқылады. Президент кембағал жандарды жарылқап жүрген бизнес өкілдеріне қандай уәде берді? Әріптесім Дастан Сейілханұлы осы материалды қазір эфирге дайындауда, хабар барысында міндетті түрде көрсетеміз. Елімізде әлеуметтік экономикалық реформаларды талдау және мониторингте орталығы құрылды. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Facebook-тегі парақшасында жариялады. Президент әкімшілігі жанынан ашылған жаңа ұйымның негізгі міндеті бейтарап сараптама әзірлеу және әлеуметтік экономикалық реформаларды жедел жүзеге асыру үшін нақты ұсыныстар дайындау. Оның құрамына экономика және қаржы саласы бойынша белгілі қазақстандық сарапшылар кіреді. Айта кетейік, орталыққа президент әкімшілігі басшысының әлеуметтік экономикалық мәселелері жөніндегі орынбасары Тимур Сүлейменов жетекшілік етеді. Ауыз су құбырлары, электр қуатын тарату желілері, тамтығы қалмаған жол, жөнделмеген көпір. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында депутаттар премьер-министрге ұзын саны 14 сауал жолдады. 90% инфрақұрылымды қалпына келтіруге қатысты. Сенат төрағасы Дариға Назарбаева үкіметке осы мәселелерді тез арада қолғалу керек екенін айтты. Себебі мемлекет ескірген желілердің кесірінен артық су, электр энергиясын жоғалтуда, деді ол. Сондай-ақ Сенат отырысында салықтық келісімдерге қатысты Шанхай ынтымақтастығы ұйымының экстремизмге қарсы іс-қимыл жөніндегі конвенциясы туралы соғыста қолдануға тыйым салынған құралдар жайлы хаттамалары ратификациялау жобалары қабылданды. Атап айтсақ, Қазақстан бактериологиялық және уытты қаруды әзірлеп, оларды сақтауға тыйым салу және жою туралы конвенцияны 2007 жылы ратификациялаған. Енді оны осы Сенатта қабылданған Женева хаттамасы толықтырып отыр. Құжат халықаралық қауіпсіздік жүйесінде ерекше маңызға ие. Жалпенді бірнеше сұрақ туындайды. Біріншіден, бұл 1925 жылы қабылданған құжатқа біз неге қосылып отырмыз деген. Енді өздеріңіз білесіздер, Қазақстан егемендік алғаннан бастап өзін бейбітсүйгіштік саясатын жүзеге асыруда. Бізде 16 осы биологиялық қауіпсіздік бойынша тиісті ғылыми зерттеу орталықтар болса, оның 14-ті білім және ғылым министрлігінде. Сондықтан әрине де бұл мәселеге біздің қатысымыз бар. Жаңа жылдан бастап, ел ордада коммуналдық қызметтердің тарифі қымбаттады. Атап айтсақ,
Тұрғындар енді жылу үшін 5, ал су үшін 10, ал электроэнергиясы үшін бұрынғыдан 10% көп төлейді. Бұл туралы бүгін әкімдік ғимаратында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Бағаның өзгеруіне не себеп болды? Тілшіміз тарқатып айтып берсін. Басқала тұрғындарына коммуналдық қызметтерді базалық табиғи монополиялар субъектері ұсынады. Олар Астана жылу транзит, Астана энергосбыт, Астана АЭК және Астана суарнасы. Міне осы кәсіпорындар үшін 2015 жылы шекті тарифтер заңмен бекітілді. Табиғи монополияларды реттеу комитетінің басшысы биылдан бастап бағаның қалай өзгергенін тілшілерге айтып берді. Жылумен қамтамасыз ететін Астана энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап тарифтері орташа өтімді тарифі 2920 теңгені құрап отыр, өсуі 7,18% құрап отыр. Соның ішінде халық үшін 5% өседі, суғыру қызметі бойынша халыққа 34 теңге, 86 теңгені құрайды, қолданыстағы тарифтермен салыстырғанда 10% өседі. Электроэнергиясын жабдықтауда бізде Астана энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызмет етеді. Халыққа 11 теңге 36 тиын, немесе 10% өсу. Бүгінгі жиынға аталған субъектердің өкілдері де қатысты. Мәселен, энергия таратумен айналысатын Астана АЭК акционерлік қоғамы басшыларының бірі компания жылына 20-дан 40 миллион теңгеге дейін таза пайда табады дейді. Биыл тарифті құжаттамаға сай 36 миллион түседі деп жоспарланып отыр. Толығымен әкімдікке қарасты болса да кіріс ұйымның өзінде қалады. Тіпті былтырғы түсімнің өзі ешқайда жұмсалмапты. Алайда компания төрағасының орынбасары дәл қазір қанша ақша бар әрі тарифті неге қымбаттап жатқаны жайлы сұраққа жауап бермеді. Давайте так, вопрос по сколько денег и так далее, здесь надо уже проконсультироваться с юристами, могу ли я такую информацию давать? Осы тұста жиынды жүргізіп отырған әкімдік өкілі коммуналдық мекемелерге өткен жылдардың есебін сайтқа жариялауды тапсырды. Жалпы аталған компаниялардың тарифке қатысты ұстанымдары ұқсас. Яғни негізінен қызметкерлердің жалақысын көтеру кәсіпорынды жаңарту мен инвестициялық міндеттемелермен байланыстырады. Қалай болғанда да жаңа баға белгіленді, ал тұрғындар болса бұл өзгерісті бірден байқағандарын айтады. Конечно, выросли. Выросли, да? Да. Ощутимо? Ощутимо. Нұршапағат Неспаев, Ерзат Зайтхан, Хабар 24. Түркістан облысында пәтер тонау қылмысы тыйылмай тұр. Биылғы жылдың қаңтар айының өзінде облыс бойынша осындай 40 оқиға болыпты. Ал өткен жылы өңірде мұндай 1100-ден астам факті тіркелген. Оның 545-і де іс сотқа жолданған. Мамандар 2018 жылмен салыстырғанда қылмысты ашу көрсеткіші 44%-ға жақсарды деп отыр. Осыдан бірер күн бұрын Отырар ауданында кәсіпкердің үйіне қарақшылық шабуыл жасалды. Бетіне бетперде киген үшеу түнгі 3:30 шамасында кәсіпкердің үйіне терезе арқылы кіріп, ұйықтап жатқан ерлі зайыптыларды пышақпен қорқытқан. Үй иесін байлап тастап, қымбат тоны мен алтын бұйымдарын алған. Сонымен қатар 4 ұялы телефоны мен 2 аңшы мылтығын да әкеткен. Осылайша қылмыстық топ жәбірленушілерге 1 миллион теңге көлемінде шығын келтірген. Қарақшылар кеткен соң кәсіпкер бірден полицияға хабарласыпты. Жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында криминалдық полиция басқармасы қызметкерлері мен Отырар аудандық полиция бөлімінің қызметкерлерінің бұл ауыр қылмысты жасаған күдікті 4 тұлға қазір таңда анықталып ұсталды. Уақытша ұстау абақтасына қамалды. Қазір таңда тиісті тергеу амалдары жүргізілуде. Қызылорда облысында да пәтер ұрлығы азаймай тұр. Өткен жылы аймақта 2264 үйді ұры-қары үптеп кеткен. Ал ағымдағы жылдың алғашқы айының өзінде 163 үйге ұры түскен. Осының кейін көрші бақылауы жобасы қолға алынды. Шағын аудан немесе ауладағы көрші қолаң бір-бірінің үйіне көз қырын салып қоюға келісті. Қонысының маңында бейтаныс адам айналшақтап жүрсе, тұрғындар дереу полицияға хабар беруге уағдаласты. 2020 жыл тәжікеновтер отбасы үшін шымшытырақ оқиғамен басталды. Жыл ауысар түні олардың пәтеріне ұры түсіп, үйдің астан кестеңін шығарған. Ақша мен әкшеке бұйымдар қолды болды. Полиция келді, тіркеді, тергеді, тексерді. Бірақ қарасын батырып үлгерген ұры әлі табылмады. Домофон жұмыс істеп тұрса, мүмкін домофонды басса, неғып ешкім аша қоймас еді. Енді бұл жерде я камерада жоқ, балдардың жаңағы настроениелері түсіп кетті, неғып копилкасы неғып сынып. Жаңағыдай отқан, бірақ өздері көрген жоқ енді. Хорошо, что үйде болмағанына, әйтеуір балдарым аман есен, неғып үйде болып жаңағыдай
үйде қалып қоймай, қалдырып кетпегеніме шүкір деймін. Көрші бақылау жобасы аясында полиция тұрғындарға өз қотырыңда өзінің қасы демей, баспананына бірлесіп күзетуді ұсынып отыр. Алыс сапарға кеткенде көршілерге ескертіп, аймақтық полиция инспекторына үй мүлкіңізді аманаттап кетсеңіз болады. Бейтаныс жандардың суыт жүрісіне бейжай қарамай тәртіп сақшыларына сыбырлауды әдетке айналдырған дұрыс. Аға, мынау біздің визиткамыз. Полиция кіріп шығып жүрген азаматтар көрсеңіздер, бірден звондаңыздар бізге. Көршім жұмыста, оның қызы бірінші этажда тұрады. Ақ ерке деген, соның мамасы маған жазыбер, жан қапа, көр жібересіз ба, подвал, біздің дәл бірінші этажына артында терезенің алдында екі бомж отыр. Қасында бір әйел отыр. Мен немерем бар, қорққаннан екеуміз барып көрдік. Действительно, үш адам отыр. Үйге келдік те, телефон алып, мына участковыйымыз Ерлан мен Бағдатқа хабар бердік. Ол біздің сигналға сразу келіп ана кісілерді алып кетті. Тұрғындар 102 арнасына қоңырау шалуға болады өздері. Анонимді түрде де звоноктар қабылдай береді. Ат-жөнін айтпаса да, қандай мысалы құқық бұзушылық, қылмыстың алдын алу мақсатында хабарлай береді. Және де біз қосымша осы былтыр жылдың аяғында участковый іс-шарасы өтті. Сол кезде біз аумақтағы бүкіл тұрғындардың пәтерлерін аралап, қай пәтерде кім тұратынын тізімді кезеп жасап, барлықтарын өзіміздің визиткаларымызды таратқанбыз. Бұл біздің жұмысымызды көптеп жеңілдетеді. Мына қазіргі өзіміз қолбыс орталығында байқап атқандай, қазір қоғамның азаматтардың қылмыстарды ашуға, оларды болдырмауға, әкімшілік құқық бұзушылыққа жол беруіне қатысуы жоғарылап отыр. Бұл бізді қуантатын жағдай. Алыста орналасқан бейнебақылау камерасынан көрі қырағы көршің артық. Өйткені олар көшеде кім жүр, аулаға қандай көлік кіріп шықты және кім келіп кетті бәрін байқайды және шұғыл таратады. Көрші бақылауы жобасы басталған екі апта ішінде 33 құқық бұзушының ұсталуы осыған дәлел. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Көкшетауда биыл жыл басынан бері көшедегі бейнекамералардың көмегімен 4000-ға жуық заң бұзушылық анықталған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, қазір облыс орталығының басым бөлігі аталмыш құралдармен қамтылған. Айталық, қазір полицейлер 120-дан астам ауланы онлайн режимде бақылай алады. Бұл заң бұзушылықты әшкерелеп, қылмыстың алдын алуға сеп болады, дейді құзырлы орган мамандары. Мәселен, жақында түнгі мезгілде бір дәмхананың жанында жігіттердің төбелесіп жатқан полицейлер дереу байқап, жағдайдың ушығып кетуіне жол бермеген. Бұдан бөлек, тұрғындардың өздері де қазір жеке қаражаттарына аулаларын камералармен жарақтандырып жатыр. Ондай қондырғылардың саны 1000-нан асады. Олардың жартысы көп қабатты үйлердің кіреберісіне орнатылған. Ауламызға бейнебақылау камералары қойылғалы бері үйіміздің кіреберісі тынышталып қалды. Маңайда бейтаныс күмәнді адамдар жүрмейтін болды. Сондықтан мұндай камералардың пайдасы көп. Жалпы қаладаға ұрлық қарлықтың 80% осындай бейнебақылау камераларының көмегімен ашылады. Осындай қондырғылардың санын көбейту үшін қауіпсіз аула бағдарламасы бойынша жергілікті бюджеттен де қаражат бөлініп, жыл сайын 3 аула қамтылады. Бас қалада бейне камералар жетіспейді. Көп қабатты тұрғын үйлер түгел қамтылмай келеді. Ал жеке сектор жөнінде әңгіме қозғаудың өзі қисынсыз. Сәйкесінше, ұрлық қарлық пен қарақшылықтың жолын кесу мүмкін болмай тұр. Бұған бүгін біздің түсіру тобымызда көз жеткізді. Елорда күндізгі сағат 12. Тұрғын үйлер ауласында адам аяғы арылмайтын шақ. Сәл уақыт кідірсеңіз, кез келген үйге кіруге әбден болады. Адамдардың кішісін айтпағанның өзінде үлкендер де сенгіш. Ұрлық немесе қарақшылық жасаймын деушілерге өздері ақ көмектеседі. Можете открыть, я хотел зайти. Ключи забыл дома. Спасибо. Журналистік зерттеу кезінде бірде-бір тұрғыннан қарама-қарсы жауап естімедік. Есікті ашып беру жөніндегі өтінішіміз түгелі орындалды. Егер біздің орнымызда қандай да бір қылмыскер болғанда, жағдайдың немен аяқталары айтпаса да түсінікті. Себебі бұл тұрғын үйлер бейнебақылау камераларымен қамтылмаған. Ал қымбат тұрғын үй кешендерінде жағдай басқаша. Қауіпсіздік анағұрлым жоғары. Здравствуйте, слушаю вас. Какую квартиру хотите пройти? Все, пожалуйста, проходите. Сәйкесінше, мұндай қызметтің бағасы да арзан емес. Бейнебақылау камераларымен қоса жауапты адамдар әрбір келушінің адымын аңдып отырады. Запускаем мы всех, но пропустить можем не всех.
Біз кез келген адамды кіргізе бермейміз. Қай пәтерге кімге келген тәптіштеп сұраймыз. Бұл жұмыс істеп жүргеніме 7 жыл болды. Бірде бір қылмыстық әрекет тіркелген жоқ. Дегенмен элиталық үйлердің бәрінде қауіпсіздік қатаң түрде сақталады деу қиын. Мәселен, мына тұрғын жайға пәтер иесі болмасаңыз да оңайлықпен кіре аласыз. Диспетчерлік қызмет өкілдері әпсетте есікті ашып береді. Осыдан қаладағы криминогендік ахуалдың жақсармай тұрғанын аңғаруға болады. Шаһарда бейнебақылау камералары да жетіспейді. Елорда ғана емес, барлық өңірге тән құбылыс. Соның салдарынан ұрлық-қарлық азаймай тұр. Ел бойынша былтыр 30 мыңнан астам пәтер тонау дерегі тіркелді. Бір ғана елордада осы істі кәсіппен айналдырған бірнеше қылмыстық топ ұсталды. Қыс мезгілі болатын, яғни сағат 3-4-терде болатын. Біздегі формула успех деген ЖК болатын, соның үстінде камера мен сергектің камерасы, яғни қосылатын камера, соны қарап отырған кезде сол екі адам келе жатқан болатын түнгі уақытта. Мен ойлап қарап отырдым, маған күдікті болғаннан кейін олар басқа адамдарды көрген кезде жай отыра салады, күдікті сондай жағдайлар болды. Сосын ары қарай бақыладым. Олар машиналардың, яғни артқы багажниктерін ашты. Кейбіреулерін есіктерін ашып қарады, еш нәрсе алып үлгерген жоқ, яғни автопатрульді біздер жібердік, оларды ұстады. Ішкі істер органдары қылмыстың алдын алу үшін бейнебақылау камераларын көбейту қажеттігін айтады. Сонда ғана қауіпсіздік талаптары толыққанды сақталады. Алайда мәселе тағы қаржыға кеп тіреледі. Сондықтан тұрғындардың өздері де қауіпсіздікке жауапты болуы тиіс. Мұндайда сақтықта қорлық жоқтығын естен шығармаған абзал. Рауан Мыңбаев, Наурыз Базаров, Арман Ақшабаев, хабар 24. Осы тақырыпты жалғастырамыз. Қытап қазір студиямен тікелей байланысқа Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі криминалдық полиция департаменті басқармасының аса маңызды істер жөніндегі аға жедел уәкілі Құдияр Нұрсейітов шығып сұрақтарымызға жауап беруге дайын. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Бірден сұрақтарға көшсек, осы Қазақстанда пәтер тонау қылмысы басқа қылмыстармен салыстырғанда үлесі қандай? Ішкі істер министрлігі пәтер ұрлықтарын алдын алу және ашу және оның жолын кесу бойынша ауқымды іс-шаралар жүргізуде. Қазіргі таңда 2019-2020 жылдарға арналған ұрлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі бағдарлама жүзеге асуда. Бұл бағдарлама мемлекеттік органдармен және жергілікті атқарушы органдармен келісілген. Нәтижесінде қолданылған шаралардың нәтижесінде пәтер ұрлықтарының, айта кететін болсақ, өткен жылы тіркелу саны 10%-ға азайғандығын көрсетуде. Сонымен жалпы тіркелген қылмыстардың үлесі, пәтер ұрлығы 14%-ды құрап отыр. Жақсы, түсінікті. Енді осы ұрылардың жолын кесуге көмектесетін бірден бір құрал бейнебақылау камералары. Біздің қалалар камерамен қаншалықты қамтылған? Қазіргі таңда республика аймағында 60 мыңнан астам камералар орналастырылған. Олардың 17 мыңдай аулаларда орналастырылған болатын болса, ал 13 мыңдайы көпқабатты пәтерлерде орналастырылған. А қалған бейнекамералар ол қоғамдық орындарда орналастырылған. Осы бейнекамералар қылмысты болдырмауға немесе жаңағыдай қылмысты ашуға көмектесіп жатыр деп айта аламыз ба? Бейнекамералар қылмысты ашуға көп үлесін қосады. Яғни жасалған қылмыстардың жартысы осы бейнекамералардың арқасында ашылды деп айтуға болады. Бірақ осы үйге түсіп жатқан ұрылардың әлі де болса бар екеніне қарағанда олар камералардан қорықпайды, немесе айласын асыра біледі. Қазіргі ұрылар үйлерге қалай түсіп жүр? Соңғы жасалған талдауға байланысты қазіргі таңда пластик терезелерді іріктеп ашу арқылы 20%-ын құрап отыр. Ал 20%-ын құрап отыр. Ал жаңағыдай есікті іріктеп ашу бойынша бұл 10%-ын құраса, есікті бұзу арқылы кіріп 8%-ын құрап отыр. Қалғандары бұл еркін түрде кірген ұрлықтар болып табылып отыр. Жақсы, түсінікті. Енді ұрлықшылар үйге түскен сәтте көбіне не ұрлайды? Ақша, әшекей, бағалы қандай заттарды? Киім кешек, не болмаса техника? Қол сұлушылықтың негізгі заты бұл ақша, яғни алтын бұйымдар. Яғни айтата кететін болса, қылмыскерге бұл қоршаған ортаға білдірмей алып шығатын заттар болып табылады. Осы қазір ел түрмелерінде үйге ұрлық жасаған үшін қанша адам жазасын өтеп жатыр? Жас аралығы, қай қаланың ұрлықшылары көп дегендей? Қазіргі таңда
2019 жылдың нәтижесінде 8000-нан астам ұрлық жасаған үшін қылмыскерлер ұсталған. Олардың 43-ы қылмыстық топпен бірлесіп жасағандар. Жас шамалары, яғни 25-30 жас аралығында болатын болса, яғни жұмыссыздықтың мәселелері бойынша болып отыр. Енді сонда ұрлықшылардан сақтану үшін не істеу керек тұрғындар? Қандай шаралар қабылдау керек? Жеке сектор болсын, не болмаса жаңағындай пәтерлер болсын. Алтын баға, үлкен сомадағы ақша заттарын үйде сақтамай, яғни оны белгілі банк орындарында сақтап, және есікті жауып жүру жайлы, яғни айта кететін болсақ, мына қылмыскерлерге оның пәтеріне кіруге қызығушылық тудырмау амалдарын жасау керек. Пластик терезелері бойынша, яғни торлар орнату бойынша, сосын мына есіктерге кіретін болсақ, бір жақсы құлыптар қоюға ұсынамыз. Барынша сақтану керек, және ұрлықшыларды ұрлыққа апаратындай бір қымбат заттарды үйде сақтамау керек. Рахмет, тікелей байланысқа шығып түсімді жауап берген үшін алғыс айтамыз. Студиямен байланыста Құдияр Нұрсейітов болатын, біз ары қарай жалғастырамыз. Осы үйге түсетін ұрылар жайлы әріптесім өзекте толығырақ айтады. Өзектен соң жаңалықтарымызға қайта ораламыз. Ассалому алейкум. Елімізде пәтер тонайтындардың қатары бірте азайып келеді. Бірақ кейбір қарақшылар бағзы әдетіне басып, қымбат бұйымдарды қолды қылуын әлі доғармаған. Олар түрлі айла қолданып, оңай олжаға кенелгісі келеді. Полиция қызметкерлері осындай қылмыс тіркелгенде көбіне аулада үйдің кіре берісінде орнатылған бейне бақылау камераларының көмегіне жүгінеді. Қазір Қазақстан бойынша аулаға орнатылған қанша камера бар. Солардың көмегімен қанша қарақшы қолға түсті. Ұрлық қарлық көбіне қай өңірде жиі тіркеледі. Бүгінгі бағдарламада осы мәселені қаузаймыз, бұл өзекті. Былтыр елімізде 30 мыңнан аса пәтер тонау дерегі тіркелген. Полиция қызметкерлері бұл 2018 жылмен салыстырғанда 7,5%-ке аз дейді. Іс суытпақ болған 7 мыңға жуық қылмыскер қолға түсіп, жауапқа тартылған. Тәртіп сақшылары пәтер тонаумен айналысып келген 43 қылмыстық топтың жолын кескен, оларға мүше болған адамдардың жалпы саны 150-ден асады, арасында көрші мемлекеттен келген қарақшылар да бар. Былтыр Алматыда 7 қылмыстық топ қолға түсті. Ұсталғандар Алматы, Шығыс Қазақстан және Павлодар облысының тұрғындары. Олар 31 пәтер тонап үлгерген. Ал Нұр-Сұлтан қаласында 9 қылмыстық топ құрықталды. Олар 50 пәтерді тонаған. Көбі еліміздің Шалғай аймақтарынан келген. Тұрақта жұмыстары жоқ. Ұрлықтың көбі жер үйлерде жасалады. Қарақшылар қылмыс жасамас бұрын маңайды толық зерттейді, үйлердің бос тұрғанына көз жеткізеді, көбіне зергерлік бұйымдарды қолды қылады. Апта басында Алматыда сондай ұрлардың тұтқындалғаны мәлім болды. Күзет қызметінде жұмыс деген 3 адам үй иелері жұмысқа кеткенде қымбат бұйымдарды үптеп отырыпты. Бірақ қарақшылар іс суытып үлгермеген. Жергілікті полиция қызметкерлері күдіктілерді бейнебақылау камерасы арқылы анықтады. Аулаларға орнатылған осындай камералар тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде таптырмас құрал. Қазір республика бойынша аулаларға орнатылған құрылғылардың саны 55 мыңнан асты. Олардың кейбірі жедел әрекет ету орталықтарына жалғанған. 17 мыңнан астам тұрғын үйдің ауласына бейнебақылау камералары орнатылды. Олардың 4 мыңға жуығы жедел әрекет ету орталықтарына қосылған. 2019 жылы аулаларға орнатылған камералардың арқасында 1043 күдікті қолға түсті. Қоғамдық тәртіпті бұзған 54 мың адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ұрылар қолды қылған заттарын көбіне ломбардтарға өткізеді. Бірақ биылғы жылдан бастап ломбардтар микроқаржылық ұйымдардың санатына жатқызылды. Енді олар адамдардың қандай зат өткізіп жатқанын полиция қызметкерлеріне айтуға міндеттелді. Бұл қадам елдегі ұрлық қарлықты азайтуға септігін тигізер. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіні қарай жүріңіздер.
Хабарымызды жақан жаңалықтармен жалғастырамыз. Коронавирустан қытайлық азаматтар нәсілшілдікке тап болды. Уханьнан шыққан инфекцияның бүгінде шетелге тарап кеткені бәрімізге белгілі. Салдарынан қытайлық азаматтардан қорқып тіпті мазақ қылып нәсілшілдікке жол берген фактілер тіркелді. Мәселен, Канада тұрғындары азиаттықтардың елде оқуына қарсы петицияға қол қоя бастаған. Бұл қадамды елдің премьері қатаң сынға алды. Жапония, Оңтүстік Корея, Вьетнам болса, қытайлық азаматтарды елге кіргізбейміз деп отыр. Мәселенің мән-жайын әріптесім Жансұлу Дүйсенәлі айтып бермек. Жансұлу, нәсілшілдік фактілері басқа қай елдерде тіркелді? Әнуарбек, жалпы әлеметтік желіде мұндай оқиғалар қаптап жүр, тіпті арнай хэштег деп пайда болыпты. Ал АқШ, Канада, Ұлыбритания, Франция, Италияда азиаттық диаспора өкілдері көшеде, мектепте, жұмыста кемсітушілікке тап болғандарын айтуда. Толығырақ алдағы шартарапта айтайын. Канадалық журналист твиттерге жариялаған посты үшін жұмыстан қуылды. Тілші өзінің азиаттық шаштарашысымен түскен фотосын жүкте басына «Бүгін шашымды қидырғаннан баста, ештеңе жұқтырмаған шығармын» деген пікір қалдырған. Әзінше журналист қатаң сынға қалады, интернеттен постын өшіргенмен жұмыстан қуылады. Жалпы коронавирус салдарынан қытайлық азаматтарды кемсіту Францияда өрши түскен. Өңірде вирус жұқтырғандар туралы ақпар тарағаннан бастап, жергілікті тұрғындар азиаттық келбеттегі азаматтарға күдікпен қарайтын көрінеді. Таңертең жұмысқа барайын деп метроға міндім. Орындыққа отырған едім, қасымдағы азамат тұрып кетті. Өзге жолаушылар маған қарап, беттерін орамалмен бүркей бастады. Бұл маған оңайға соқпады. Бұлай істеуге бола ма? Барып тұрған ксенофобия бұл. Әндет Қытайдан шықса, азиаттық келбеттілердің бәрі вирус таратады деген сөз емес. Парижде қытайлық азаматтарға қатысты кемсітушілік тіпті бизнеске де әсер еткен. Шығыс дәмдерін ұсынатын мейрамхана иелері кәсіптерінің тоқтап қалғанын айтады. Инстаграмда болса, нәсілшілдікке тап болғандардың арнайы хэштегі пайда болды. «Біз вирус емеспіз» деген атаумен мыңнан астам фото жүктелді. Одан бөлек куәгерлердің оқиғасы да жазылған. Мәселен, қытайлық студентке сатушы күдікпен қарап, көк өністерін ұстамауын талап етіпті. Париж көшелерінде өршіген бұл мәселеге байланысты жергілікті билік өз азаматтарын қатаң сынға алды. Қытай елімен халқына қиын шақта қолдау білдіргіміз келеді. Әрқашанда достықпен ынтымақтастық қарым қатынаста болайық. Серіктестігіміз дамып, тереңдей түссін. Бұл арада Diamond Princess круизді лайнерінде коронавирус жұқтырғандардың саны 20-ға жеткенін айта кетейік. Бұл туралы Жапония денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Жергілікті билік круизді карантинге қойды, онда 2500 жолаушы мен 1100 экипаж мүшесі бар. 20 ақпанға дейін лайнер Йокогама порттық терминалында тұрады, онда өзге кемелерге жол жабық. Портқа өтуге жедел жәрдем мен медицина қызметкерлеріне ғана рұқсат берілді. Тағы да 10 адамнан коронавирус анықталды. Науқастар Канагавадағы медициналық орталыққа жеткізіледі. Төртеуі жапондық, екеуі АқШ, екеуі Канада азаматтары. Біреуі Жаңа Зеландиядан, тағы бірі Тайваньнан. Инфекция тарап кетпеу үшін қолдан келгеннің бәрін жасайтын боламыз. Бүгінде коронавирустан көз жұмғандардың саны 590-нан асты. Әлем бойынша қауіпті кеселді 28 мыңнан астам адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы індетті халықаралық деңгейдегі төтенше жағдай деп жариялады. Сондай-ақ ұйым әлемдік қоғамдастықтан вируспен күрес үшін 675 миллион ақш долларын бөлуді талап етті. Қаражат вакцина ойлап тауып, сынақтама жүргізуге жұмсалмақ. Бүгінде әлем елдерінің ғалымдары коронавирустан емдеп жасатын дәрі іздеуге кіріскені, дегенмен вакцинаны ойлап табу үшін уақыт қажет, дейді мамандар. Жалпы жаңа вакцинаны ойлап тауып, оған лицензия алу үшін 8-10 жылдай уақыт кетеді. Еболаға қарсы дәріні 4 жыл ішінде шығару тарихтағы жетістік болған. Қазір вирустың жылдам тарап жатқанын көріп, уақыттың тапшы екенін түсінеміз. Дегенмен толықтай емдеп жазатын дәрі-дәрмек үшін уақыт қажет. Сондай-ақ мамандар қазір коронавирустың жаңа түріне ат қоюға кірісті. Қауіпті кесел бүгінде былай аталады. Пайда болған жылы ен әріпі және коронавирус сөзінің қысқарған түрі. Дегенмен бұл атауды жеткізу мүмкін емес, сондықтан мамандар вирусқа жаңа ат қоймақ.
Жансұлу, вирус әлемдік экономикаға қалай әсер етуде? Әнуарбек, Еуропалық орталық банк башысы Кристин Лагардтың айтуынша, коронавирустан әлем экономикасына келетін қауіп сауда соғысымен тең. Бірақ ресми Бейжің бұл мәлімдемені мойындаған жоқ, біздің экономикамызға ешқандай зиян келген жоқ деуде. Әзірге менде бар ақпар осы, Әнуарбек. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз. Қытайдан келген 80 адам ауруханадан шығарылды. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріп хабарлады. Қазірге дейін Қазақстанға Қытайдан келген 110 адам және қызуы және жедел респираторлық вирустық инфекция белгілерімен ауруханаға жатқызылған болатын. Ресми өкілдің айтуынша науқастар тексеруден өткізіліп, тұрақты бақылауда және жағдайлары жақсы. Коронавирус инфекциясы ешбірінен анықталған жоқ. Осы орайда Денсаулық сақтау министрлігі халыққа коронавирус туралы жалған ақпарат таратпауға және қауесетке сенбеуге шақырды. Өткен тәуліктерде Сингапур, Канада және Үндістан азаматтары коронавирус ауруы туралы жалған ақпарат таратқан үшін қамауға алынды. Австралия, ақш және оңтүстік Африка республикасы қауесетке қарсы саясатты қаттаңдатуға уәде беріп отыр. Осындай өтірікпен қорқыныш тудыру індетін тоқтату үшін әрбір парасатты қазақстандық ешқашан коронавирус туралы қорқынышты қауесетті WhatsApp пен Facebook-ке жібермеңіз. Өйткені бұл әркез жалғандықтан құрылады. Ақтөбе облысында медициналық маскалардың бағасы тұрақталды. Бұған облыс әкімдігі мен фармацевтикалық қызметті қолдау және дамыту қауымдастығы, сондай-ақ тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы және қауіпсіздігін бақылау департаменті арасында бекітілген меморандум нәтижесінде қол жеткізілді. Үш шақты келісімге сәйкес бетперденің көтерме саудадағы бағасы 15, ал бөлшек саудада 30 теңге болып белгіленді. Айта кетейік, бұған дейін медициналық маскаларды адамдардың көптеп сатып алуынан қаладағы кейбір дәріханалардан табу қиынға соққан еді. Бұны мамандар эпидемиологиялық маусыммен байланыстырады. Дегенмен облыста тапшылық жоқ дейді. Бүгінде көтерме қоймаларында 138 мың дана сақталса, бөлшек сауда айналымында 73 мыңы бар көрінеді. Қажет болса, елдің өзге өңірлерінен алдыруға толық мүмкіндік бар. Медициналық бұйымның бағасын үкімет қадағаламайды. Ол жаңағы нарықтық қатынаста. Сондықтан да бүгінгі күнгі бағанымыз меморандум арқылы осылай ұстап тұрмыз, келісім арқылы. А егер де жаңадан тағы да қосымша осыға көлемдер болып атса, олардың бағасын тағы да меморандум арқылы ұстап тұрға мүмкіншілік болады ғой деп ойлаймыз. Биыл күзде елімізде алғаш рет әлеуметтік кәсіпкерлердің республикалық форум өтеді. Осы саланың дамуына сүбелі үлес қосып жүрген іскерлер мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевпен кездесіп, әлеуметтік кәсіпкерлікті дамыту мәселесін талқылады. Президент кембағалы жандарды жарылқап жүрген бизнес өкілдеріне қандай уәде берді? Әріптесім Дастан Сейілханұлы сабақтайды. Наталья Дубовниктің құлағында мүкістігі бар. Есту және сөйлеу қабілетінен айрылған келіншек біраз уақыт жұмысқа орналасалмай әбден қиналыпты. Кейін тігінші болып еңбек еткен. Ал қазір жаңадан ашылған дәмханада аспаз болып жұмыс істейді. Ас әзірлеуді анамнан үйренгем. Кәсіби аспаз емеспін, бірақ тамақты дәмдетіп дайындай аламын. Бұл жерге жұмыс іздеп келгенде мені бірден қабылдады. Қазір бұл кафеде 16 адам еңбек етеді. Дені құлағында мүкістігі бар кембағалы жандар. Есту қабілеті нашар болса да, қызметке орналасу қиындық тудырмапты. Өйткені бұл салаға ден қойып жатқан кәсіпкерлердің қатары бірте көбейіп келеді. Если бизнес создается для того, чтобы зарабатывать деньги. Бизнес табыс табуға негізделген, ал біз бірінші кезекте әлеуметтік мәселелерді шешуге тырысамыз. Кембағал жандарды жұмысқа қабылдау арқылы олардың тұрақты табыс тауып, отбасын асырауына мүмкіндік береміз. Олар қоғамнан жырақ қалмауы керек. Қазір 250-ден астам бизнес өкілі осы әлеуметтік кәсіпкерлік саласын дамытуға үлес қосып жатыр. Олар өз қаржысына тігін цехтарын, жиһаз жасайтын орталықтарда шамасы келсе қоғамдық тамақтану орындарын ашқан. Әзірге мемлекет тарапынан оларға ешқандай көмек көрсетіліп жатқан жоқ, жеңілдіктер де қарастырылмаған. К сожалению, практически льгот никаких нет. Өкінішке қарай, мемлекет тарапынан ешқандай жеңілдік жасалмайды. Әркім шама шарқынша өз ісін жүргізіп жатыр. Сондықтан бізге мемлекеттің қолдауы керек. Қағажу қалған бұл салаға енді жеті көңіл бөлінбек. Ақордада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әлеуметтік кәсіпкерлермен кездесіп, саладағы солқылдақ тұстарды талқыға салды. Президент мүгедек жандарды жарылқап жүрген іскерлерге алғыс білдіріп, енді мемлекет тарапынан оларға тиісті көмек көрсетілетінін айтқан.
А глава государства сказал, что сейчас... Мемлекет башысы тиісті көмек көрсетілет дейді. Уйткені, әлеуметтік кәсіпкерлер бірінші кезекте мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайын жақсартып, әлеуметтің әлжуаз топтарына көмек көрсетуді ойлайды. Мен өзге әріптестерімді осы салаға бет бұруға шақырамын. Болашақта әлеуметтік кәсіпкерліктің өркендейтініне кәміл сенемін. Қазір елімізде 700 мыңға жоқ мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың 400 мыңнан астамы еңбекке жарамды. Бірақ көптеген кәсіпорындар кембағал жандарды қызметке алғысы келмейді. Ал әлеуметтік кәсіпкерлік осы олқылықтың орнын толтырып келеді. Президент сала белсенділерінің ойын қоптап, оларға қолдау көрсететінін айтты. Соның нақ айғағы биыл қазан айында елімізде әлеуметтік кәсіпкерлердің бірінші республикалық форумы өтеді. Мемлекет басшысы сол шараға өзі қатысады. Дастан Сейілханұлы, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Нұр Отан партиясы жанындағы отбасы, әйелдер мәселелері және балалардың құқықтарын қорғау жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің мүшелері еліміздің 200 елді мекенін аралап, 1300-ден астам білім беру, әлеуметтік қорғау және денсаулық сақтау мекемелерінің жұмысын тексеріп шықты. Оның нәтижелері бүгін партиялық тыңдауда талқыланды. Жиында Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек отбасын қолдау және балалар құқын қорғау партияның ұдайы назарында болатынын алға тартты. Бұл бағыттағы жұмыстар елімізде тәуелсіздік алғаннан бастап жүргізіліп келеді. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1994 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бала құқықтары туралы конвенциясына қол қойды. Бұл әлемдік тарихта саны жағынан ең көп мемлекеттер қабылдаған және балалардың құқықтарын жан жақты айқындайтын халықаралық деңгейдегі бірден бір құжат. Конвенцияны іске асыру бірнеше ұрпақ өміріндегі оң өзгерістер ықпал етті. Нәтижесінде балалар өлімі 5 еседен астам төмендеді. Білім берумен соның ішінде мектепке дейінгі біліммен қамту соңғы 5 жылда 13.6%-ке ұлғайып, 95.2% құрады. Бақыт отбасы ұлттық жобасы Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша қолға алынды. Жоба аясында балалар үйінің мыңнан аса түлегі тұрғын үймен қамтамасыз етілді. 2007 балаға білім беру жинақтау салымы ашылды. Қиын жағдайдағы 270 мыңға жуық отбасыға құқықтық психологиялық көмек көрсетілді. Сонымен бірге премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев былтыр және жыл басында өңірлерге жасаған жұмыс сапары туралы баяндады. Мен сіздердің енді назарларыңызға бір-екі мәселені айтайын. Ең осы былтырғы жылдың өзіндегені 900 мыңға жуық ана мен баланы қолдау үшін 370 миллиардқа жуық қаржы жұмсалды. 315 мың отбасы, оның ішінде 1 миллион балаға атаулы әлеуметтік көмекті төлеу үшін 245 миллиардтай теңге жұмсалды. 20 сағаттық жұмысқа 20 мың, 50 сағатқа 50 мың теңге төленеді. Осылайша волонтер болатын студенттер шәкіртақыдан бөлек қосымша ақшаға ие болады. Ол үшін жастар қандай жұмыс істеу керек? Кімдерге көмектесу тиіс? Қорған Төреқожадан білейік. Биыл бос уақытта волонтерлікпен айналысатын 40 мыңнан аса студентке шәкіртақыдан тыс қосымша ақша беріледі. Бұдан бөлек академиялық кредиттер өтеледі. Екі нұсқа қарастырылған. Біріншісі екі аптаға шақталатын 20 сағаттық жұмыс. Екіншісі 50 сағаттық ваучер. Бұл кезде студент бір ай волонтер боп қызмет көрсетуі тиіс. Үстіміздегі жылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2020 жылды жастар волонтерлар жылы деп жариялағанына орай бұл тартылатын студенттердің саны біршама артып отыр. Соған сәйкес жоспар бойынша 45 мың жас студенті волонтерлікпен қызмет айналысатын үстеме ақы төлеуді жоспарлап отырмыз. Үстеме ақыны алғандардың бірі Жандос Ақтаев, университетте оқиды, волонтер. Волонтер боп 50 сағат қаладағы нөмірі 11-ші емханада мүмкіндігі шектеулі адамдарға жәрдемдескен, балаларға психологиялық көмек көрсеткен. 50 сағаттық волонтер көмек бір айдың ішінде тез өтеді деп ойлаймын. Оған қоса волонтерларға сол 50 сағаттық жұмыс үшін 50 мың теңге беріледі. Оған және оны санамағанда 5 кредит төленеді. Яғни оқу кредиттері саналады. Соның барлығы волонтерларға үлкен ынта деп санаймын.
Хош, сонымен волонтер қандай қызметтер үшін қосымша ақыға е болады. Атап өтейік, инклюзивті білім беру, девиантты мінез құлыққа ие азаматтармен жұмыс істеу, аула клубтарын құру, қарияларға көмектесу және мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жәрдемдесу жағдайында студенттерге ақы төленеді. Алдағы уақытта бұл тізімге экологиялық волонтер, төтенше жағдайда көмек көрсету, жануарларды қорғау бағыттар енгізілмек. Ал волонтер боп қызмет көрсету үшін жастар қаз-волонтер.кз платформасына кіріп тіркелу шарт. Атап өтейік, бұл әзірге жоғары оқу орындарының студенттеріне ғана жасалған мүмкіндік. Алдағы уақытта колледждерде оқитындарды да қамту жоспарда бар. Қорған Төре Қожа, Арман Ақшабаев, хабар 24. Біздің айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Арна эфирі ары қарай сұхбат бағдарламасымен жалғасады. Келесі ақпараттық сағаттарда қайта жүздескенше. Елімізде әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысу қиын ба? Ерекше көзқарасты ыждахаттылықты талап ететін бұл істің қыр-сыры неде? Эфирде сұхбат. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы инклюзивті білім беру орталығының басшысы Арайлым Нұғманова. Арайлым, студиямызға қош келдіңіз. Енді мынау біздің бірінші сұрағымыз. Елордаға, сіз енді менің білуімше Атырау қаласынан келіп отырсыз Елордаға, және мында осы инклюзивті білім беру сабақтарына байланысты бір ақпанның 4-6 аралығында өтіп жатқан бір шараға қатысып жатқан сияқтысыз. Ол не шара? Сол туралы кеңірек айтсаңыз. Инклюзия болашақ Атырау қоғамдық бірлестігінің төрайымымын. Я қоғамдық бірлестігіміз Атырау облысы Атырау қаласында жұмыс жасайды. 3 күн болды. Осы 3 күнге Нұрсұлтан қаласына арнайы оқуға келгенбіз. Жалпы оқуымыз бұл біліктілігімізді арттыру. Және ең басты біз жобамыздың жүзеге асырудағы кедергілер мен қиындықтар қандай тап болдық, және қандай тәжірибе алмаса аламыз, немен бөлісе аламыз, сол тұрғысында тренингтен өтеміз. 3 күндік оқуға келдік. Бұл осы 3 күндік оқу қандай-қандай салаларды қамтиды? Мысалы, тек қана осы инклюзивті білім беруге қатысты, мысалы, психологтарды дайындауды ма, әлде одан да басқа қандай? Жалпы біз Атырау қаласында біздің қоғамдық бірлестік екі бағытта жұмыс жасайды. Біріншісі, қала мектептерінде инклюзивті сыныптар қатарын көбейту. Ал екіншісі, зейін Атырау дамыту орталығының жұмысы. Бұл үш күндік оқуға келгендегі себебіміз қоғамдық бірлестіктің жалпылама жұмысын дамыту, алға қарай дамыту орталығымыздағы маркетинг саласы, стратегиямыз, алдағы қойған жоспарларымыз, сол жағынан кеңінен тәжірибе алмасу. Бұл енді кәсіпкерлік қой, кәсіпкерліктің ішіндегі әлеуметтік кәсіпкерлік. Оның қарапайым кәсіпкерліктен қандай айырмашылығы бар? Сіз енді осы кәсіпкерлікке өзіңіз тегіннен тегін келген жоқ шығарсыз. Жалпы кәсіпкерлік бұл пайда табу түсінікті. Ал әлеуметтік кәсіпкерлік бұл пайда табудан бөлек, менің түсінігімде әлеуметтік бір маңызы бар мәселені шешу. Яғни менің басымнан өткен жағдай осы мәселеге алып келді мені. Өздеріңізді білетін шығарсыздар, менің ерекше қызым бар, саған шесімді, мен сол қызды оңалтам, сол қызды қалыпты балардың қатарына қосам деп жүргенде осындай әлеуметтік бір мәселені көрдім, және соны шешкім келіп осы салаға келдім. Яғни басты айырмашылығы бұл қоғамда бір маңызды мәселені шешуге атсалысу деп ойлаймын. Ең басты маңызды мәселе қылып мен пайда табуды қоймаймын. Ал енді осы ретте ізденіп өзіңіз көрген боларсыз, неше түрлі жолдарын қарастырған боларсыз, мемлекеттік тарапынан қандай да бір қолдау болды ма? Әлде сіз өзіңіз қалай, бұл жолға қалай келдіңіз? Осы кәсіпкерлікпен айналысуға деген ынтаңызды не өретті, я болмаса? Жалпы мамандығым журналист. Ерекше қызым менің 2011 жылы неге келді. Басында ешқандай диагноздары білінбеді. Бала 4 жастан кейін ғана мен білдім. Сол баланы жаңа айтып кеткенде шетелдерге тасып, шетелдерге емдетіп жүріп, АБА әдісінің мен жақсы нәтижесін көрдім. АБА әдісін дамыту бойынша балаларды. Содан нәтижесін көре отырып ойға келдім. Өткен Атырауда ерекше балалардың аутизм белгілері бар, сал дертіне шалдыққан, ДЦП жаңағы, сосын синдром Дауна бар, ойлау қабілеттері төмен балалардың
деңгейін дамытуға біздің де қолымыздан келеді. Осы облыста осындай мүмкіндікті біз жасай аламыз ғой деген ой келіп, осындай жұмысқа жолға келдім мен. Жалпы АБ әдісімен оқытамыз біз балаларды, ерекше балаларды. Мен осы әлеуметтік кәсіпкерлікке мен алып келген жағдай мен қызымның денсаулығына байланысты. Сол қызды қоғамға бейімдеу, соның жақсы нәтижелерін көру арқылы мен Атырауда осы мәселені шешкім келді. Сол себепті мен әлеуметтік кәсіпкерлікке келдім. Ал мемлекет тарапынан қолдаулар жаңағы біздің балаларымыз мектеп жасына жақындаған кезде біз балалардың білім алуына мүмкіндік жасағымыз келді. Қалыпты балалардың қатарында отырғанын қаладық. Сол кезде біз жаңағы әкімдігімізге шығып, Атырау облыс білім беру басқармасына шығып қолдаулар таптық, сыныптар алдық. Ары қарай сыныпты жасақтау, ол сыныпта әрбір баламызды сүйемелдейтін мамандар іздеу бұл ата-ананың жауапкершілігінде болды. Әлі күнге айтамын мен, егер ата-ана өзі жұмыс жасап, өзі ізденбесе, мен үкіметтен сұрап отырған аналардың қатарынан емеспін. Мен өз баламды қатарға қосқым келеді және өзім үшін еңбектенемін, өзім үшін ізденемін. Енді осы ретте ізденудің арқасында арнайы жобаға қатыстыңыз. Оның қандай-қандай іріктеу жұмыстары қалай болды, қалай қатыстыңыз, соған сол туралы айта өтсеңіз. Былтыр әрекет жобасы туралы мен естідім. Өйткені осы зейін Атырау дамыту орталығын ашу үшін осындай бір жобадан қаржылай қолдау керек болды. Осындай әрекет жобасының басталғанын естіп, заявка өтініш тастадым. Өтініш 290 мен сияқты жоба түсіпті. Сол өтініштердің ішінен жақсы, бір маңызды, әлеуметтік маңызы зор әлеуметтік жобаларды іріктеп алынған. Сол іріктелген 67 жоба Нұр-Сұлтан қаласына келдік. Арнайы 3 күндік оқудан өттік. 3 күн интенсивті түрде оқытудан кейін біз жобамызды әділ қазылар алқасында қолдадық. Әділ қазылар кәсіби білікті мамандар болды, тәжірибелі әлеуметтік кәсіпкерлер болды. Біз әділ қазылардың алқасы алдында жобамызды қорғап шықтық. Содан жеңімпаздар қатарынан орын алдық. Жалпы 25 әлеуметтік кәсіпкер республика бойынша жеңіске жетсе, соның бірі мен болдым. Және 3 миллион теңге әрекет жобасы бізге қаржылай қолдау танытты. Дәл осы қаржының нәтижесінде біз зейін Атырау дамыту орталығын іске қостық қазіргі таңда. Енді соның нәтижесі қандай қазіргі таңда? Жалпы нәтижесі 6 ай болды, 6 айға жуықтады. 40-қа 50-ге жуық ерекше балаларды біз қазір АБ әдісі бойынша оқытып отырмыз. Жақсы нәтижелер көрсетеміз. Мамандарымыз бар, психолог, дефектолог, логопед және ең басты АБ мамандарымыз бар. Және ерекше балалардың аналарын да осы АБ әдісін үйретіп, үйде қалай бала оқытылу керек, сонда тәжірибелерімізбен бөлісудеміз. Енді осы білім беру орталығының арқасында, соның ішінде тәрбиеленіп жатыр ғой арнайы мамандар, мен білуімше. Сол мамандар кәдімгі қарапайым мектептерде оқитын балаларға қандай да бір сүйемелдеу жұмыстарына қатыса ала ма? Жалпы орталығымыздың мамандары Атырау мемлекеттік университетін бітірген мамандар, психолог, дефектолог, логопед мамандары. Ал инклюзивті сыныптарымызды әрбір баламыз сүйемелдейтін мамандар да сол мамандықты бітірген мамандар. Оның барлығын біз Нұр-Сұлтан қаласында Жанна Калиева есімді біздің специалистіміз бар, маманымыз бар, мықты, Астанадан Атырауға шақырып, сол мамандарымыз оқытып шықты. Бүкіл орталығымыздың мамандарын және мектептің инклюзивті сыныптағы мамандарымызды оқытып шықты, ата-аналарды оқытты. Енді бағана өз сөзіңізді айта өттіңіз, қызымның жағдайына байланысты осы кәсіпкерлікке келдім деп айттыңыз. Осы өзіңіздің мәселеңізді шешу мақсатында Қазақстанның түкпір-түкпіріне жолдама алып, Елордаға, я болмаса Алматы, ірі қалаларға барып, осы сауалға байланысты іздендіңіз бе, әлде шетелдерге шықтыңыз ба, қалай келдіңіз, қандай қиыншылықтар болды осыған байланысты? Жалпы бұл жерде айта кету керек, ерекше бала тәрбиелеп отырған ана ең алдында, ең алғашында дәрігердің алдына барғанда аутизм деген диагнозды естісе, әрбір ата-ана өзінің жағдайы түсінікті жағдай, кәдімгі сасқалақтап қалуы мүмкін, сынып қалуы мүмкін ерекше ата-ана, иә. Сондай басымыздан өтті, талай күндеріміз, түндеріміз жылаумен өтті, иә, неге маған осындай сынақ келді деген. Бірақ осындай сынақ берді екен, оны жұмыстану, оны алға шығару, оны баланы, қалыпты баланың қатарына қосу біздің басты бір міндетіміз. Сол баланы оңалтамын деп жүргенде мен Грецияны, Афина қаласына бардым, ресейдің Санкт-Петербург, Мәскеу, Самара, Астрахан қалаларына ем-дом алдық. Бірақ ана нәтижені көбіне АБ әдісімен көрдік. АБ әдісі жалпы Америкадан келген әдіс. Ол әдісті Нұр-Сұлтан қаласында да жақсы оқытатын мамандары бар ол әдіспен. Ең басында бізді осы Жанна Калиева үйретті. Жаңа айтып отырғандай тәжірибелі маманымыз. Алматы қаласынан үш тәжірибеден өттік. Алматы қаласындағы орталықтарда болдық, жұмысымен таныстық. Жалпы статистикаға сүйенетін болсақ, елімізде бұл актуалды мәселе.
Қазіргі мен үшін басқа мәселелер бірінші орында тұрмайды. Ең бірінші мен үшін мәселе ерекше балалардың өмірі. Өйткен біз мәңгі тұрмаймыз, оларды қатарға қосу түсінікті жағдай, алдағы өмірі. Өмірі қалай болады. Біз жоқ болған кезде де бала өз-өзіне қызмет көрсете алу керек. Ал қазір мен зерттеуім бойынша мен 7-10 жастағы балаларды іздендім. Атырау облысында 6000-нан асады саны. Әртүрлі диагноздағы ерекше балалардың саны. Ал оның жасына қарай ерекшеліктерде өзгереді цифрларда. Қазір қызмет етіп жатқан біздің орталыққа қазір 2 жастан бастап балалар келеді. Яғни аутизм белгілерін ерте анықтауда қазір. Біз кеш анықтадық десек те болады, я? Ал балалар 13-ке келгенде, балалар 18-ге толғанда оларды белгілі бір кәсіпке бейімдеу де бұл үлкен мәселе. Қазіргі таңда біз осы мектепке дейінгі немесе мектеп жасындағы балалармен жұмыс жасап жатырмыз, бірақ алдағы уақытта біздің де балаларымыз өсе келе, сол мәселе біздің де алдымыздан шығатыны түсінікті. Осы әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысқан адам ретінде кәсіпкер тұрғысынан қандай қиыншылықтарға тап болдыңыз, қандай сауалдарды тез арада шешу керек мысалы? Жалпы қазір әлеуметтік кәсіпкерлерге қолдаулар көп. Жаңа айтып өткендей, әрекет жобасы бар, қаржылай қолдау көрсетеді. Ізденген адамға қолдау бар. Бірақ кейбір мәселе қазіргі таңда менің мәселем әлеуметтік кәсіпкерлердің өзіміздің жеке ғимаратымыздың болмауы да орталықтағы. Ал бірақ ол бағытта да біз жұмыстар жасалып жатырмыз, жаңағы жұмыстарымыз тоқтап тұрған жоқ. Ал басты ғимарат, басты мәселе білімімізді арттыру. Егер біз білімді болсақ, орталықтың басшысы ретінде әркім білімді адам. Қай-қай қамалды да бұзатыны белгілі ғой, сондықтан әлеуметтік кәсіпкерлікке кез келген адам бұлай келе салмайды. Ол басынан бір белгілі бір оқиға өтуі мүмкін, да осы мәселені түсінеді, сосын барып келеді. Кез келген адам әлеуметтік мәселеге келмейді. Ал келді екен, қандай кемшіліктер, қандай қиындықтар болса да еңсере алады деген сенім білдіремін. Жақсы, осы өзіңіздің ісіңізде осы кәсіпкерліктің ерекше бір түрімен айналып жүрген адамсыз ғой. Қиыншылықтардың бәрінен сүрінбей өтіп, жақсы-жақсы мамандарды тәрбиелеп шығуыңызға тілектеспіз. Уақыт тауып, өзіңіздің ойыңызбен бөліскеніңізге алғысымызды айтамыз. Рахмет көп көсерге де. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде қонақта инклюзивті білім беру орталығының басшысы Арайлым Нұғманова болды. Амандықта жүздескенше.